Облыста 1600 нашақор тіркеуде тұр. Бұл ресми мәлімет бой тасалап жүргендері де баршылық, дейді мамандар. Кісі қолынан қайтыс болды деген 14 жасар балаға қатысты іс сотта қаралып жатыр. Қоғамдық резонанс туғызған оқиға Шалқар ауданында орын алған болатын. Бүгін халықаралық есірткіге қарсы күрес күні. Жыл басынан бері облыс бойынша 180 келі есірткі тәркіленген. Армысыз эфирде кешкі жаңалықтар, студияда Салтанат Оңғар. Аптаның бейсенбі жұма күндері күн күркіреп нөсер жаңбыр жауы мүмкін. Антициклон ағымның әсерінен секундына 25 метрге дейін жел тұрады. Синоптик мамандар бұл аптада да ауарайы құбылмалы болатын айтып отыр. Циклон с атмосферными фронтами, который вчера прошелся. Антициклон ағымы бүгін облыс аумағынан ағасып, Қазақстанның солтүстік өңірлеріне ауыса бастайды. Соған байланысты бүгін ерте күн ашық болуы мүмкін. Ал бейсенбі жұма күндері ауа-райы қайта салқындай бастайды. Кей аудандарда секундына 23 метрге дейін жететін жел соғуы ықтимал. Күндіз ауа температурасы 25 градусты көрсетсе, түнде 10-12 градус аралығын қамтиды. Ақтөбеде жаңа әкім Азамат Бекет ресми түрде шаһарымыздың жаңа әкімі болып тағайындалды. Бұған дейін ол Хромтау ауданының әкімі болған. Қазақстан Республикасының президенті әкімшілігінің және қалалық мәслихаттың келісімімен Азамат Бекет Ақтөбе әкімі лауазымына тағайындалды. Азамат Бекеттің білімі жоғары, ол Қазақ гуманитарлық заң университетінің экономика және құқық академиясының түлегі. 2016-2018 жылдары Батыс Қазақстан, Атырау облыстарының дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы лауазымында қызмет атқарған. 2018-2020 жылдары Атырау облысы Жылыой ауданының әкімі болып еңбек еткен. 2020-2021 жылдары Ақтөбе қаласы әкімінің орынбасары қызметін атқарған. 2021 жылдың ақпан айынан Ақтөбе облысының Хромтау ауданының әкімі лауазымында болды. Азамат Бекет бокспен шұғылданған 1997-1999 жылдар аралығында. Жасөспірімдер арасында Қазақстан Республикасының чемпионы, ал 1999-2001 жылдар аралығында жастар арасында Қазақстан Республикасының чемпионы болды. Түрлі халықаралық турнирлерде Қазақстан құрамасында өнер көрсетті, әрі қаржы полициясының капитаны шені бар. Ақтөбеде Шалқар ауданында қаза тапқан жасөспірімнің өліміне қатысты сот жарыс сөзі басталды. Іс облыстық ювеналды сотта қаралуда. Естеріңізге сала кетсек, Рүстем Жалмұратовтың ата-анасы ұлдарының кісі қолынан қаза тапқанын айтып дабыл қаққан болатын. Арызданушы тарап ұлдарының өліміне ауыл мектебінің 11-ші сынып оқушысын кінәлады. Ақтөбе облысының кәмелетке толмағандар істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 106 бабының 3-ші бөлігімен, яғни абайсызда жәбірленушінің өліміне әкеп соққан денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтіру айыбымен сотқа берілген кәмелетке толмаған азаматқа қатысты қылмыстық іс қаралуда. Қазіргі таңда сот жарыс сөзі өтуде. Облыстық психикалық денсаулық орталығында 8000-ға жуық науқас тіркеуде тұр. Оның 1600-ге жуығы есірткіге тәуелді. Бүгінде орталықта науқастарға арналған 100 керует бар. Оның 40-ы ішімдікке тәуелді жандарға, тағы бір 40-ы нашақорлыққа, 20-сы әлеуметтік медициналық реабилитацияға арналған. Өңіріміздегі 5 емханада нарколог дәрігерлер мен психологтар амбулаторлық көмек бойынша жұмыс істеуде. Яғни облыстық наркологиялық психикалық денсаулық орталығында 100 керует есірткіге, ішімдікке тәуелді адамдарға арналған. Оның ішінде 40 кереветі ішімдікке тәуелділікке, 40 керует есірткіге тәуелділерге арналған. 20 койкісі медико-социальная реабилитация, яғни әлеуметтік реабилитация, медициналық реабилитация койкілер болып есептеледі. Жалпы орта есеппен алғанда 100 керует жыл бойы жұмыс жасап тұр. Демалыс күндері облыстық көпсалалы ауруханаға 160-тан астам адам жүгінген. Жедел жәрдеммен келген 44 науқас нейрохирургия және травматология бөліміне жатқызылған. Оның жетеуі жол көлік апатынан түссе, екеуін күйік шалған. Дәрігерлердің айтуынша, олардың жағдайы қазір жақсы. Ауруханада ем-дом алып жатыр. Демалыс күндері көпсалалы облыстық аурухананың жарақат бекетіне 164 науқас келіп қаралды.
оның 120-сы өз бетімен келген науқастар, 44-ті жедел жәрдем көмегімен келіп түскен науқастар, мұның ішінде 7 науқас жол көлік оқиғасы салдарынан келіп түскен науқастар, 12-сі тістелген науқас, 2-і күйік алған науқас, барлығы госпитализацияланған науқастар саны 16, оның 5-і нейрохирургия бөлімшесіне, 1-і хирургия бөлімшесіне, 10 науқас травматология бөлімшесіне госпитализацияланды. Тағы 5 науқас қаланың басқа емдеу мекемелеріне жолданды. Ақтөбедегі газ тапшылығы жоқ қаладағы жанармай құю бекеттерінде жағдай тұрақты. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасындағылардың мәліметінше қазір сұйылтылған газдың бағасы литр үшін 50 теңгеден саудаланып жатыр. Бұған дейін ақтаулық көлік жүргізушілері газ тапшылығына шағымданған болатын. Жергілікті тұрғындар қаланың бірде-бір газ құю бекетінен көгілдір отын таппағандарын айтқан. Ақтөбеде жағдай бақылауда, баға да бір қалыпты дейді мамандар. Ағымдағы жылдың маусым айына Қазақстан Республикасының энергетика министрлігімен Ақтөбе облысы үшін 10747 тонна жеткізу жоспарына сәйкес бекітілген. Қазіргі таңда үш зауыттан әкелінеді, ол Ақтөбе СНПС Ақтөбе Мұнайгаз, Қазақ Ойыл Ақтөбе және Газ Процессинг Компани. Светлана Майгаздың жетіспеушілігін болдырма мақсатында Атырау зауытынан және СНПС Ақтөбе Мұнайгаз зауыттарынан қосымша осы маусым айына жалпы 2372 тонна светлана мұнайгазы бөлінген. Қазіргі таңда өндіруші зауыттардың ақпараты бойынша ағымдағы жылдың 26 маусымдағы жағдайы бойынша жалпы 10605 тонна светлана мұнайгазы жеткізілген, ол 81% құрайды. Ақтөбеде көпқабатты тұрғын үйлердің бірінен өрт шықты. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Өрт сөндірушілер дер кезінде келіп, қызыл жалынды ауыздықтады. Оқиға кеше таңмен Әлия Молдағұлова даңғылының бойында орналасқан үйлердің бірінде болған. Оған себеп үйдегі тоңазытқыш сымдарының қысқаша тұйықталуы, дейді мамандар. Жалынның жалпы аумағы 10 шаршы метрді құрайды. Тілсіз жауды ауыздықтауға 16 қызметкер мен 4 бірлік техника жұмылдырылды. Олар көрші пәтерлерден 13 адамды эвакуациялады. Үшеуі бала. Өрт 30 минут ішінде сөндірілді. 2023 жылы 25 маусымда жергілікті уақыт 8:26 Ақтөбе қаласы Астана ауданы Әлия Молдағұлова даңғылы 43-103 пәтерде жанып жатқан туралы хабарлама келіп түсті. Шақырту орнына 16 қызметкер және 4 бірлік техника жіберілді. Шақыру орнына келген кезде пәтердің ішінде тоңазытқыш жанып, есікке ауысқаны анықталды. Алаңы 10 шаршы метр. Көрші пәтерлерде 13 адам, оның ішінде 3 бала қауіпсіз жерге шығарылды. Өрт 8:20 шектеліп, 8:52 сөндірілді. Өрт салдарынан зардап шеккендер жоқ. Өрттің шығу себебі тоңазытқыш сымдарының қысқаша тұйықталуы. Айта кетейік, жыл басынан бері қала аумағында 136 өрт болды. Оның ішінде 64 жағдай тұрғын үй секторларында орын алса, 56-сы автокөлік өрті. Сонымен қатар бақылаудағы объектілерде 11 өрт болды. Өрттің салдарынан 8 адам қаза тапты, 6 адам түрлі дене жарақатын алды. Бірінші шілдеден бастап жинақтаушы зейнетақы қорына жаңа өзгерістер енгізіледі. Кодекс нормалары инвесторларға өз активтерін басқаруға мүмкіндік береді. Азаматтар белгіленген жеткіліктілік мөлшерін емдеуге және тұрғын үй сатып алуға жұмсай алады. Салымшылар алынғаннан кейін қалған зейнетақы жинақтарының немесе барлық жинақталған соманың 50%-дан аспайтын бөлігін жеке басқаруға бере алады. Міндетті зейнетақы жарналары және міндетті кәсіптік зейнетақы жарналары есебінен зейнетақы жинақтарын инвестициялық портфельді басқарушының сенімгерлік басқаруына беру кезінде зейнетақы жинақтарының ең төменгі жеткілікті шегі бұдан былай ескерілмейді. Әлеуметтік кодекс күшіне енген кезден бастап салымшы аталған зейнетақы жинақтарының 50%-на дейін инвестициялық портфельді басқарушылық сенімгерлік басқаруына бере алады. Сондай-ақ ерікті зейнетақы жинақтары бар салымшылар аталған зейнетақы жинақтарының 100%-на дейін инвестициялық портфельді басқарушыларға бере алады. Зейнетақы жинақтарының инвестициялық портфельді басқарушының сенімгерлік басқаруынан Қазақстан Республикасы Ұлттық банкінің сенімгерлік басқаруына қайтару мерзімі 1 жылға қысқарады. Қазір бұл мерзім 2 жылға тең.
Келер жылдан бастап болашақ зейнеткерлер үшін жұмыс берушілерден қосымша зейнетақы жарнасы аударылады. Сондай-ақ қайтыс болған адамның жерлеу рәсіміне тиесілі жәрдемақы көлемі 52,4 айлық есептік көрсеткіштен 94 еселенген айлық есептік көрсеткішке өседі. Құрбан айтта мұқтаж жандар құрбандыққа шалынған мал етін алу үшін онлайн түрде өтініш бере алады. Ол үшін 3W.Qurban2023.kz сайтына кіресіз. Бұл туралы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының уағыз насихат бөлімінің меңгерушісі Батыржан Мансұров мәлім етті. Ол үшін Құрбан 2023 жобасы әзірленді. Құрбан 2023 жобасы онлайн және офлайн форматта іске асырылуда. Республика бойынша өкілдіктерде құрбан шалу рәсімдері онлайн және офлайн форматта да өткізілуде. Ал медреселер мен қайырымдылық мекемелер құрбан шалу бойынша тапсырыстарды және құрбандық еттерін тек офлайн форматта қабылдауда, деді Батыржан Мансұров орталық коммуникациялар қызметі алаңында өткен баспасөз мәслихатында. Әлем және ел жаңалықтары алдағы топтамада. Швецияда аттракционда пойыз рельстен шығып кетіп, 35 жастағы әйел қайтыс болды, деп хабарлайды Евроньюс. Стокгольмдегі Гронелунд ойын сауық саябағында америкалық төбешік аттракционда оқыс оқиға болды. Джетлайн аттракционы рельстен шығып, ішіндегі адамдар жерге құлаған, салдарынан бір адам қаза тауып, 9 адам жарақат алған. Зардап шеккендердің барлығы ауруханаға жеткізілді, үшеуінің жағдайы ауыр. Қазір саябақ жабық. Тергеу жұмыстары басталды, оқиға орнына жедел жәрдем құтқарушылар мен тікұшақ келген. Айта кетейік, бұл аттракционның жылдамдығы сағатына 90 километр, ал биіктігі 30 метр. Қауіпті әткеншекке жыл сайын миллион адам мінеді екен. Ел жаңалықтарына көшсек, Павлодарда бір апта бұрын із-түссіз кеткен жігіттің денесі көлігімен бірге су астынан табылды, деп хабарлайды Спутник кезет. Марқұмның денесін көлігімен қоса кеше Ертіс өзеніндегі іздеу жұмыстары барысында 4 құтқарушы 5 метр тереңдіктен алып шыққан. Сүңгуір суға кіріп, көліктің су астында жатқанын байқайды. Арнайы техниканың көмегімен машина жағаға көтеріліп, 102 қызметіне берілді. Салонның ішінен Руслан Леонтьевтің мәйіті табылды. Ол 16 маусымда жоғалып кеткен. Сол күні Мазда көлігімен Заңғар ауылынан Семей тас жолына қарай бағыт алған. Русланды іздеумен Вита еріктілері, полицейлер, ер адамның туыстары мен достары айналысты. Кейін еріктілер Русланның жоғалғанға дейінгі соңғы сағаттарын өткізген жерді белгіледі. Оны іздеуге эхолог сарбаздар мен ишіл иттер жұмылдырылды. Қарағандыда екі бала зардап шеккен ойын алаңындағы төтенше жағдайдан кейін аудан әкімінің орынбасары қызметінен босатылады, деп хабарлайды Тенгриньюс кезет. Қарағанды облысының әкімі Ермағанбет Бөлекбаев тиісті тапсырма берді. Сонда я құқық қорғау органдарына көгалды орнатқан мердігерді тексеруде. Қайғылы жағдайға ересек адамдардың салғырттығынан делінген хабарламада. Еске салайық, 19 маусымда Қарағандыда қатты жел балалар ойнаған ойын алаңын жұлып кеткен болатын. Балалар отырған жасанды төсеніш көтеріліп, кейін қатты күшпен жерге соғылды. Екі бала жарақат алды, біреуі жансақтау бөлімінде жатыр. Оған ота жасалды, денесінде көптеген сынықтар бар. Кейін Қарағанды қаласының әкімі Мейрам Кожухов алаңның әлі толық жабдықталып пайдалануға берілмегенін айтты. Бұл дерек бойынша тергеу жүріп жатыр. Қонаев қаласындағы құрылыстардың бірінде Африкадан келген мигранттар заңсыз жұмыс істеген, деп хабарлайды Тенгриньюс кезет. Көші-қон инспекторлары оларды Қонаевта орналасқан мектептердің бірінен жедел алдын алу шарасы барысында анықтаған. Нигерияның 9 және Камерунның 2 азаматы ғимаратта жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатқан жерінен анықталып отыр. Елде болудың заңдылығын тексеру кезінде Африка елдерінен келген шетелдіктердің Қазақстан Республикасының көші-қон саласындағы заңнама бұза отырып, яғни визаларының мерзімі өткеніне қарамастан Қазақстан Республикасының аумағында жүрген. Қазір жұмыс берушіні іздестіріп жатыр. Анықталғаннан кейін ол жауапкершілікке тартылатын болады. Дәл қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс. Үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Жастар есірткіге қарсы бүгін Ақтөбеде қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің ұйымдастыруымен танымдық шара өтті. Есірткі ғасыр дерті тақырыбында баяндамалар жасалып, балалар сурет салып жарысты. Алашқа айбын болған Ақпан батыр, тарихшылар батырдың есімін ұлықтау мақсатында көшені атауды сұрап отыр.
біздің балаларымыз қандай мектептен өтеді? Оларды қателіктерден қалай қорғауға болады? Кейбір сабақтарды алмағаны да дұрыс болады. Білім беру мекемелерінде есірткі өткізу 15-25 жылға дейін немесе мүлкін тәркілеп өмір бойы бас бостандығынан айырады. Балалық шекарасы ерекше назарды қажет ететін аумақ. Балаларды есірткіден қорғайық. Сіз бұлай әлі демалған емессіз. Зимнисад мейрамханасы, армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы, мөлдір бұлақ, экзотикалық өсімдіктермен жанда өнмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үй дәмін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулер мен мерекелік кештер өткізіңіз. Зимнисад мейрамханасы кіру есігі ретропарк жағында. Сіз жай ғана жарнама бергіңіз келе ме? Күрделі прайссыз, артық сандар мен нұсқаулықсыз. Ақыры таңдаудан шаршадыңыз ба? Бізге сіз жеңіл есептесе аласыз. Небары 3 жарияланым пакеті. Үнемді, ыңғайлы, сыйы мен Рика медиа тобының жарнама қызметімен ойыңызды кәсібіңіз үшін босатыңыз. Қарапайым ұсыныс, дұрыс шешім. Анықтама телефоны 220-250, 222-300. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Бүгін 26 маусым халықаралық есірткіге қарсы күрес күні. Осыған орай Ақтөбеде қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің ұйымдастыруымен танымдық шара өтті. Оған балалар мен жасөспірімдер қатысты. Тақырыпқа сай байқаулар ұйымдастырылып, есірткі зардабы жайлы түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Эльмира Көшекбай әңгімелейді. Елімізде синтетикалық есірткі дертінің пайда болғанына 10 жылға жуықтаған. Бұл кесел адам психологиясына санаулы секундта әсер етеді. Полиция есірткінің бұл түрімен күресудің қиындығын айтып, синтетика саудасының белең алып бар жатқандығын ескертіп, дабыл қағуда. Өңірімізде жыл басынан бері 180 келі есірткі тәркіленді. Оның 7 келісі синтетикалық есірткі. Ал тұтынушыларының жасы 18-35 жас аралығы. Бұл жастық шақтың нағыз алаулап тұрған шағы. 16 маусым. Халықаралық нашақорлыққа қарсы күрес күні және осы нашақорлық қазіргі таңда ең басты өзекті мәселе болып табылады. Оны Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзінің халыққа жолдауында айтып көрсеткен болатын. Қазіргі таңда нашақорлықпен тек қана полиция қызметкерлері емес, оған мемлекеттік органдар және қоғам болып бірігіп бірлесіп күресуіміз қажет. Өкінішке орай есірткі тасымалымен айналысатын адамдардың арасында бойжеткендер мен отбасылы жандар да бар. Еске сала кетейік, 90 айында есірткі саудасымен айналысқан ақтөбелік ерлі зайыпты ұсталып, жақында сот үкімі шықты. Олар 10 жылға бас бостандығынан айырылды. Айта кетейік, бұл қылмыс үшін 10 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы белгіленген. Ең саулық келісеміз ба? Синтетикалық есірткімен күресу құзырлы органдар үшін қиын болып барады, ал химиялық қоспаларға қол жеткізу оңай. Себебі буыны бекіп үлгермеген жеткіншектердің дені бұл дерттің торына онлайн арқылы ілігіп жүр. Себебі синтетикалық есірткілер негізінен интернет арқылы сатылады, ал елімізде кез келген азамат үшін интернет дүкендері қол жетімді. Ол үшін қоғам болып күресуіміз керек, дейді мамандар. Эльмира Көшекбай, Жаслан Жұбай, Тәулік. Алашқа айбын болған Ақпан батыр Ақтөбеде осындай атаумен ғылыми танымдық конференция өтті. Мақсаты атаңызға айналған батырымыздың есімін ұлықтау жастар арасында насихаттау. Шараға тарихшылар, мәдениет саласының қызметкерлері мен батырдың туыстары қатысты. Ел тағдыры мен ұлт тұтастығын бәрінен биік қойып жауға тойлаған батырларымыз баршылық. Олардың арасында ұлттық тұлға тұғырына көтеріліп, ата аңызға айналған, тарихта есімдері қалған сан мыңдаған ерлер де бар. Солардың бірі Ақпан батыр Келімбердіұлы. Батырдың есімі тарихи жазбаларда ғана бар. Ғалымдар Ақпан батыр есімін шаһарымыздағы көшелердің біріне беруді ұсынып отыр. Ақтөбе жерінде Ақпан батыр Келімбердіұлы атамызға арналған, бабамызға арналған республикалық деңгейдегі ғылыми тәжірибе конференция өтіп жатыр. Ақтөбеде өту себебі, енді Ақпан Келімбердіұлы осы Қазақ хандығының, Қазақ мемлекеттілігінің қалыптасуына, оның нығайып территориясының қазіргі Қазақстанның батыс өңірінің ұлттық территориялық
этникалық тарихын қалыптасуында ерекше еңбек сіңірген тұлға. Ақпан Батырдың жерленген жері Хрымта ауданындағы Ор өзенінің бойы. Әйтеде бейттің басында тек белгі ғана бар. Батырдың ұрпақтары бұл жерге арнайы мавзолей орнатуды сұрап отыр. Кейін тарихи ескерткіштер тізімін қосу міндеті тұр. Алдағы уақытта бұл жер туристік нысандардың біріне айналуы да ықтимал, дейді ғалымдар. Негізгі конференцияның алға қойып отырған негізгі мәселесі, біздер Ақпан Батырдың қазіргі қазақ мемлекеттілігінің дамуындағы, жалпы қазіргі тәуелсіз Қазақстанның жағдайындағы осы батырлардың ерлігін халықтың арасында дәріптеу, Ақпан батырдың жатқан жеріне арнайы республикалық дәрежедегі реестрге кіргізіп, тарихи мәдени мұралардың тізбесіне енгізу, бұл екіншісі, үшіншісі Ақпан батырға арналған Ақтөбе қаласында немесе Хромтау ауданының жерінде арнайы көше атауларын, оқу орындарының атауларын, басқа да бір мәдени, тарихи мәдени ескерткіштер атауларды беру туралы шешім қабылдамақшы. Батырдың ерлігі мен өмір жолын зерттеген ғалым көп, солардың бірі Меруерт Әбусейітова. Тарихшы Ресейдің архивтерінен тың деректер алған, ғылыми мақалалардың авторы. Бүгінгі шара барысында конференцияға жиналған ғалымдар Ақпан батыр туралы зерттеулерімен бөлісті. Ақпан батыр Келімбердіұры қасиетті Қазығұрт тауы маңында дүниеге келген. Өз заманында қазақ хандарының жанында әскербасы Мыңбегі болған. Сондай-ақ батыс жерінің ұлттық территориясының қалыптасуына өзіндік үлесін қосқан. Эльмира Көшекбай, Жаслан Жұбай, Тәулік. Елек. Ақтөбе облысындағы ең ірі өзен. Сонау Мұғалжар тауының беткейлерінен басталып, 600-ден астам қашықтыққа созылып, Жайық өзеніне құйып жатыр. Ол жан-жағында орналасқан елді мекендер тұрғындарын жан-жануарлар мен барлық табиғат көзін нәрлендіріп, ағып жатыр. Су өмір көзі және негізі деп бекер айтылмаған. Бірақ та сіздер білесіздер ме? Соңғы 7 жыл ішінде Ақтөбе қаласында 68 адам, оның ішінде 20-сы бала суға батып қаза болған. Ақтөбеде 5 және 6 жасар 2 бала суға батып кетті. Және осы қаза болғандардың 90% Елек өзеніне демалуға, шомылуға келгендер екен. Бәлкім білмессіздер, бұған ағып жатқан өзен кінәлі ме? Жо-жоқ, кінә өзімізде. Белгіленбеген жерде суға түсу, спирттік ішімдіктер ішу, балаларымызды қараусыз қалдыру, жүзуге үйретпеу, тағысын тағы. Себептер өте көп. Қайғының алдын алуға болады ма? Иә, болады. Бәрі өзіміздің қолымызда. Ақтөбе қаласының төтенше жағдайлар басқармасы су айдындарында сақтық шараларды қатаң сақтауды ескертеді. Өзімізге және жақындарымызға қамқор болайық. Сіз бұлай әлі демалған емессіз. Зимнисад мейрамханасы, армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы, мөлдір бұлақ, экзотикалық өсімдіктермен жанда өнмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үй дәмін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулер мен мерекелік кештер өткізіңіз. Зимнисад мейрамханасы, кіру есігі ретропарк жағында.